Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалаумағалейкум, қадірменді Қазақстан халқым! Әуелі Алла Тағала сан шүкірлер, пайғамбарымызға салауаттар болсын. Қасиетті Меккенің құрметіне, қасиетті Әл Харам мешітінің құрметіне, қасиетті Қағбатулланың құрметіне Қазақстан халқымыз бейбітшілік пен тыныштықта, бірлік ынтымақта, қой үстіріне боз торғай жұмыртқалы заманда өмір сүрсін, құда қаласа. Құда қаласа, қазақстандықтардың ауыздарында кәлима, бес уақыт намазында, оразасында, зекет, қаржы, бес парызын орындаған, құда қаласа, тақуа халық болып өмір сүру нәсіп етсін, я раббал әлемин. Алла Тағалам Қазақстан парақорлық, жемқорлық, сыбайластық деген жолсын, ішкілік, есірткіге деген жолсын, зинақорлық пен жезөкшелік деген жойылсын, я раббал әлемин. Қазақстан салауатты, имани, ислами қоғам болуы нәсіп етсін, я раббал әлемин. Әр жатқан Қазақстан халқына осындай Меккеге қажылыққа, умраға келуге нәсіп еткізген, я раббал әлемин. Қазақстаннан келген қажыларымыздың жасаған құлшылық, дұға тілектерін қабыл еткей, я раббал әлемин. Алла Тағала екі дүниелерін берсін Қазақстан халқымыздың. Амин, аллаху акбар. Әл Маруа компаниясы, бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.